Мәшһүр Жүсіптің тұжырымы бойынша, денсаулыққа керекті алты нәрсе. Бірінші, жақсы ауа керек. Адам өзін таза ауада сақтау керек. Екінші, күш беретін жақсы тамақ керек. Қазақ мақалында айтар: ауру астан, дау қарындастан деп. Үшінші, күш беруге харекет керек. Жүру, тұру, қимылдау керек. Төртінші, ұйқы дұрыс болу керек. Ұйқы мен ояулықты қалыбынан асырмай, кемітпей қалыпты ұстау керек. Бесінші, шаттық керек. Адам өз көңілін өзі төмендетпей ұстау керек. Алтыншы, жаман мінезден аулақ жүру керек. Адам ашу, қорқу, өкініш сияқты нәрселерден өзін аулақ ұстау керек. Міне, еліне, жұртына ардақты Мәшһүр Жүсіптің өнегесі мен өсиеті, қадір мен қасиеті әлі де халықтың жадында. Ақылдың кені арнамызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.